Ал оңтүстік шығыс Азиядағы Гонконг қаласына жылына миллиондаған қонақ келеді екен. Алматыдағы көктөбенің баламасы Гонконгта да бар болып шықты. Теңіз деңгейінен 550 метр биік Виктория деп аталатын шыңда жапа тармағай адамдар тұрады. Бір қызығы, мұндай тұрмыс салтының қалыптасуына кәдімгі маса ықпал еткен көрінеді. Гонконгтың тағы біз білмейтін басқа да өмір сүру ерекшеліктеріне тілшіміз Ердәулет Байдуллаев куә болып қайтты. Тауға салынған үйлер міне мынау, жай үйлер емес, көп қабатта. Ол үйлерге халық жай емес, трамваймен қатынайды екен. Техника 550 метрлік биіктікке сымарқанмен көтеріледі. Бұл жерді халық сонау 1840 жылдардан бастап мекен ете бастаған. Британцы старались жить повыше, чтобы... Сол кездері қала британдықтардың отарында болған. Олар күндіз төменде жұмыс істеп, кешке улы масадан қашып тауда түнеген. Содан шың басында өмір сүру тұрақты дәстүрге айналған. Қазір онда кәдімгідей қаланың бір шағын аудан орналасқан. Шыңға шығып, маңайды тамашылауды бастағанымыз сол еді, ауа райы құбылып сала берді. Гонконг қаласында қазір жаңбырлы маусым, сондықтан сырттағы көріністерді көп түсіре алмадық. Дегенмен осы Виктория шыңының басында орналасқан ғимараттың ішінде көретін нәрселер көп. Мұнда келген туристердің қатарында қазақстандықтар да бар екен. Гонконгтағы шыңда Алматының көктөбесімен салыстырған жерлестеріміз тау басында орналасқан қалаға алғашында таңданғандарын жасырмады. Сондай үйлердің бір-біріне жақын тұрса да, әрбір үйдің өзінің архитектуралық ерекшеліктері бар. Сәнді, сондай, әрбір үйдің өзінің тарихы бар. Осыншама табиғаттың соншама әдемі жеріне қандай үйлерді қалай орналастырған деп соған таң қаласың. Енді таудан теңізге ауысайық. Гонконгтың тағы бір ерекшелігі мұнда қысы жазы қайықта өмір сүретін адамдар да бар екен. Ол адамдар түнде балық аулайды, сөйтіп күндіз оны қалаға алып келіп сатады. Жылдың барлық мезгілінде атқаратын негізгі жұмысы осы, сондықтан қайықтарда өмір сүруде. Гонконгта қайықта өмір сүретін 6000-нан астам тұрғын бар. Балықшылар әулеті деп саналатын бұл топтың суда тұрақты өмір сүріп жатқанына 120 жыл болыпты. Ердәулет Байдуллаев, Виктор Жигерис, 7-арна, Гонконгтан.